Қадірлі көрермен, Таңшолпанның Алматы студиясында бүгін бізде қонақта Әлем Бэнд тобының жігіттері. Жігіттер, ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Қош көрдік. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Жаңа жылға санаулы ғана күндер қалды. Биылғы 2019 жылды Әлем Бэнд тобының жігіттері қандай нәтижемен қорытындылап жатыр? Енді әр жылда қолымыздан келгенше еңбектенуге тырысып жатырмыз. Осы жылы енді ең үлкен өзгеріс ол біздің топтың құрамының өзгеруі. Нұрдәулет деген бауырымыз тобымызға қадам басып жатыр, осы 4 ай бұрын топқа кірді. Енді осы жыл жаман емес, ешқандай өкпеміз жоқ. Осы жылға әрқайсымыз топ ретінде болсын, өзіміздің жеке басымызда да бір жетістіктерге жетіп жатырық. Сондықтан бәрі керемет. Келер осы жылды бұйырса бүгін бейнебаянмен қорытындылайын деп тұрмын. Тамаша. Жаңа ән алып келдіңіздер бүгін бізге. Жаңа ән алып келдік. Әннің тұсаукесері болады. Қалай аталатын туынды? Әннің Лаула деп аталады. Ән жазған Шоқан Уәлихан, сөзін ән Шоқан Уәлихан жазған. Сол. Және менің білуімше, бұл әнге сіздер бейнебаянда түсірдіңіздер. Бүгін YouTube желісіне, жалпы телеарналарға шығарасыздар, иә? Иә, бұйырса. Жақсы, құттықтаймыз. Эфирге шығады бүгін. Тұсаукесерлеріңіз құтты болсын. Енді Нұрдәулет бауырымыз осы жылы топқа келіп деп айтып отырмыз. Нұрдәулет, жалпы топқа келуің қалай болды? Ұсыныс қай тараптан болды? Ұсыныс осы неден продюсеріміз Алмас ағадан болды. Сосын келіп, не қылып? Кастингтен өттіңіз кәдімгі? Кастингтен болғанда, иә, кез келген адам өтеді ғой, бір неден белгілі бір сынақтан деп айтсақ болады. Сондай неден өттім, ұнадым. Одан кейін жұмыс жасап жатырмыз, қазір дайындық болды. Бұрынғы әндерін билерін жаттап, әндерді жаттап, балдарды қолдауымен. Жақсы, тамаша. Ал енді осы Әлем Бэнд тобының құрылғанына менің білуімше биыл 3 жылдай уақыт болып қалды. Жалпы 3 жылда ән қоржынға қанша дүние жиналды? Мақсат жауап берсе болса. Басынан бастап жүрген кісі осы біледі. 20-дан астам авторлық ән бар. 9-ға жуық бейнебаян бар. Осы жылдың ішінде жасалған. 9-шысы бүгінгі жарық көретіні ме? Әлде бүгінгі 10-шы ма? Бүгінгі 9-шы, Алла қаласа. Әлде жоспар көп, тағы жазылған әндер бар. Келесі жыл Алла қаласа 2020-да шығатын болады. Ал енді Әлем Бэнд тобынан бөлек жеке өздеріңіздің жеке бастарыңызда қандай жетістіктер, қандай жақсы жаңалықтар болып жатыр 2019 жылы? Енді 2019-да мен оқу бітірдім. Бәрекелді, құттықтаймыз, тамаша. Жоғарғы білімді азамат болдым. Оқу бітіріп, оқуға түстім, топқа кірдім. Мақсат сізде? Мен де тек қана осы топ, қазір әзірге. Енді оқуды ары қарай жалғастыру керек қой, қазіргі уақытта магистратура деген дүние бар. Ары қарай болашақта ұстаздық қызмет атқаратын болсаңыздар, докторантураға да түсуге болатын деген. Енді уақыт меншісінде бұйырса түсеміз, әлі алғашқы жаспыз. Енді сондықтан магистратураға түсе жатармыз, енді әзірге осы топқа, жалпы осы ортақ еңбекке, көңілдің бәрі ортақ еңбекке болып жатыр. Ортақ жұмыс, осы командамызды бір өрге қарай домалатып жүрсек, ары қарай бұйырса оқуымызды да қатар ала жүреміз. Және бір қызық сәйкестік бар екен, сіздердің араларыңызда жас ерекшелігіне байланысты 3 жастан екен араларыңыз, Нұрдәулет 19-да, сіз Еркеш 22-де. 25-ті. Сіз ең үлкені, мақсат өзіңіз. Қартым. Абыз ақсақал. Абыз ақсақал. Топтағы атаман бұлайша айтқанда мақсат па? Әлде ондай статус жоқ па бұл жерде? Ондай жоқ. Үлкендігін көрсетті ме мақсат? Үлкендігін көрсеткенде мақсат көбінесе жаңағыдай. Біз мен осы күнге дейін Нұрдәулет келгенше мен болдым ғой топтың кішкентайы. Мен енді еркеліктің көкесін көрсеткенмін топта. Сол кезде бір кішкене айтық болады, кішкене жиналсайшы болды ғой, кішкентай бала емессің ғой деп. Ал былайша енді ондай қатты бір арамызда ондай жоқ екен. Сыйластық барынша әркім артқа қадам жасайтын уақытта жас ерекшелігімізге қарай жасайтын қадам жасап, басымызды артқа тартып тұрамыз. Ал былай жұмысқа келгенде бәріміз кәдімгі құрдаспыз ғой. Бірақ шындарыңызды айтыңыздаршы, Нұрдәулет еркелеп жүрген жоқ па кішкентайлығын көрсе? Нұрдәулетте еркелуге уақыт жоқ. Өйткені топта 3 жыл бойы жасалған жұмысты Нұрдәулетке барынша 3-4 айдың көлемінде жаттап алу керек болды. Сондықтан Нұрдәулетте әзірге еркелейтін уақыт болмай жатыр. Өйткені қаншама биіміз бар, қаншама жазылған әндеріміз бар, соның бәрін жаттап осының алдыңғы солисттің орнын басу, ол жігітті біздің топқа 3 жылдай еңбек атқарды. Сондықтан
сол еңбектің барлығын орнын толтыру үшін одан бөлек кішкене қазір жұмыста жүр бірыңғай. 20 әннің барлығын қайтадан жаңаша жазып үлгердіңіздер ме? Иә, оны бәрін. Бидің барлығын жаттап қойып алдыңыз, Нұрдәулет. Қиын болып жатқан жоқ па? Басында қиын болды, кейін болды айтыр. Жалпы биге үшеулеріңізде икемдеріңіз бар екен, оны көріп жүрміз тамаша. Арнайы хореографпен жұмыс істейсіздер, иә? Иә, міндетті түрде. Жақсы. Жалпы енді біздің көрермен қауымға сіздердің таңғы тілектеріңіз болса, өйткені сұхбатқа берілген уақытта ақырындап өз мәресіне жетіп келе жатыр екен. Жылды қорытындылаймыз. Алда 2020 жыл. Қандай тілек ниеттеріңіз бар? Баршаларыңызға қайырлы таң. Осылай әр атқан таңдарымыз тыныш, мәнді сәнді болсын. Балаларыңыздың, сәбилеріңіздің ұйқысы тыныш болсын әрдайым. Және де келе жатқан жаңа жылдарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыңыз аман, деніңіз сау болсын. Жаңа жыл тек жаңа табыстар, жаңа жаңалықтар алып келсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, аман болайық. Өздеріңізге де таңғы уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңіз үшін көп алғысымызды білдіреміз. Шығармашылық табыс тілейміз, биік белестерден көріне беріңіздер. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасы осы тұстан өзінің жұмысын бүгінге аяқтайды. Бағдарламамыздың соңында Әлем Бэнд тобының су жаңа сиясы кеппеген туындысын қабыл алыңыздар. Лаула деп аталатын туынды. Ендеше жігіттер, мархабат, сахнаға шыға қойыңыздар. Әлем Бэнд тобы ұлттық арнаның төрінде қабыл алыңыздар. Менің саған деген ойым таптыза. Оны ойлап өзің талдыма. Ойлап нені қасымда тұрсың неге? Білемей, білемей, білемей. Бәрбір қарамай кетсің де бәрбір. Қаламай жүрсің де бәрбір. Көңілім бір сенде бәрбір. Сонда да бәрбір, бәрбір, бәрбір. Шаралап кетсең де бәрбір. Алдап кетсең де тағы бір. Сонда да бәрбір, сонда да бәрбір. Сонда да бәрбір, бәрбір, бәрбір. Жаралап кетсең де бәрбір. Алдап кетсең де тағы бір. Сонда да бәрбір, сонда да бәрбір.